Мен Амирбеков Ернақ, Ақсу қаласының Абай атындағы орта мектептің үшінші Б сынып оқушысымын. Мағжан Жұмабаев. Үйдің іші екі даланың ортасы шамасы, көзін алмай бесіктен бөбек жатыр албырап. Бесікте бөбек ауыл тербетіп отыр анасы. Үнсіз меңіреу ұзын түн, жел азынап тұр есіктен. Сүкейіп отыр, сүкейіп ана отыр. Жүрегіне біреу сұғып алып кеткендей, үнсіз меңіреу ұзын түн. Сүккен қара бұрнағыдай сарғайып, сарғайып ана сарғылып, демігіп қызып, қысылып, ауық-ауық селк етеді. Әлденеден шошысып, селк ете бөбек ананың өзіне ажал жеткендей, сүкейіп отыр дем алмай. Таң алдында қара бұлт күңіреніп көкті жабады. Бөбегінің бетіне ананың жасы тамады.